Selamünaleyküm, kıymetli magistrantlar. Bugün tarihnama yani direktanudun teoriyalık metodologiyalık meseleleri hakkında ben boyunca ders sabahını başlayınız. Ders sabahının takırıbı teoriyalık metodologiyalık sintez. Bu takırıp iki derske aynı Adnalgan, bugün birinci ders boyunca aytamız. Karalak meseleler. Tarihi tanımdan kazırgı zaman talabına katıstıp karastırılığı meseleleri. Ekinci, koğamdık ılımı oy pikirlerden damuına jalpı teoriyalık getistiklerden rölü. Özerinizgi belgili jalpı 20-ci asırdın ekinci asırdan bastap, kenestik tarih ılımında tarihtin batıstık paradigmasını дағдарысқа шырауы барған сайын айқындала түскені белгілі. Ол қандай себептерге, ол бізге белгілі. Яғни сол кезіндегі мызғымас қысыра іргесі сөгіле бастауы, соған байланысты оның ғылымдағы басқа да жалпы қоғамның дамуының бағыттарындағы дағдарыстардың көрінуі түрлі. Міне осындай мәселелер тарих ғылымына да өзінің әсерін берген екен. Ал ғылымның, оның ішінде тарих ғылымының негізі, оның теориялық, методологиялық мәнінде жатқандығы белгілі. Міне соған байланысты қалыптасқан теориялық әдіснамалық, яғни методологиялық тәсілдер болсын, соның айналасындағы түрлі шешімдердің мәселесі болсын, соған байланысты жаңа бір өзгерістердің қажеттілігі айтыла бастайды. Соған байланысты қоғамда немесе бұрынғы ксро-да түрлі бағыттағы ой пікірлердің қалыптасуына жағдай жасалады. Әрине бұның барлығы өткен кезеңдегі мысалға қолда барды жоққа шығару емес, қалайда болса қалыптасқан дағдарыстан шығудың жолын іздестіру болып табылады. Міне соған байланысты ғылымдағы, оның ішіндегі тарих ғылымындағы теориялық және методологиялық мәселелерге қайта-қайта оралу әрекеттері пайда болады. Енді біздерге белгілі негізінен жалпы қоғам дамуы мәселесін алсақ, оның ішінде тарих ғылымын алатын болсақ, ондағы қалыптасқан орныққан мәселе ол тарихты материалистік тұрғыдан түсіну болды. Осы мәселеге байланысты енді жалпы дағдарыстың аясында соған күмән келтіру немесе басқаша бір жолдарын қарастыру әрекеттері байқалды. Ол қандай мәселелерден көрінеді? Мысалға, бұрын еш уақытта іргесі сөгілмейтін, сөгілмеуі тиіс, сөгілмейді деп есептелген мысалға социализм күйрей бастауы. Социализм күйрей бастағанда негізгі мұрат коммунизм екендігін, оған жетуге күмән келтірілу мәселесі. Міне осының барлығы сол кезеңде бұрынғы ксро-да әсіресе ресей тарихшыларының арасында осы маркстік теорияның ғылыми маңызы және оның қазіргі ғылымның әдіснамалық құрылымындағы орны туралы пікірлер қалыптасты. Ол заңдылық. Бір жағынан тарихты материалистік тұрғыдан түсіну жаңартуды қажет етеді деген ой болса, екінші жағынан сол маркстік тұжырымдарды, теорияларды тіпті жоққа шығару деген мәселенің төңірегіне бармайды. Керісінше, өзгеріс керек екен дейді, сол өзгерісті нақты осы ұстанған теориялық мәселелерге таңуда олар мысалға ақырына дейін барған жоқ. Сондықтан да бұл арада қандай мәселе? Яғни теориялық методологияға өзгеріс керек, маркстік теорияға ұстаным
dardarışta ışıradı. Bırak aynalık belgede sol Marksist ıstanımdardı tübegeyle özgetu degen meselege çeğinden bargan yok. Soğan baylanıştı kanday pikirler soğamda, sol gezende Ресей tarihçilerin arasında bir jağından özgeris kerek, bırak Marksist ıstanımdan bas tartu kajet emes degen. Екінші, марксизм өзіне қазіргі заманға жорын жақты дейді. Қазір ол марксистік ілімдердің қажеті жоқ, өзгеру керек түбегейлі деген пікір ол. Міне осында екі пікірдің арасында тартыс бол. Яғни бір пікір марксизмді түбегейлі жоққа шығармай, оның әрекетте болуын қалады. Екіншілері жаңашылдық. Жаңа бір ілімдердің қажеттілігін қалады. Енді ол марксизмді жоққа шығармаудың төңірегінде өздеріңіз білесіздер, сол кезеңде онда көзқарастардағы ғалымдарды консерваторлар деді, жалпы топты, сол ағымды дейміз ба, консерватизм деген бағытқа келіп тіреді, жинақтады. Міне осындай мәселенің төңірегінде үлкен тартыс болған екен. Міне, соған байланысты сол кезеңдегі 90-шы жылдардың ішінде түрлі бас қосулар болып, осы қоғамды, мысалға, материалистік тұрғыда түсіну қоғам дамуының, маркстік идеяның орнығы одан әрі әрекет ету қажеттілігі, немесе оны өзгеріске ұшыратып, ол қаншалықты қандай дәрежеде өзгеру керек. Түбегейлі немесе қосымша бір бағыттар мен бі. Міне осының төңірегінде түрлі пікірталастар болып жатты. Соған байланысты әртүрлі пікір ол қалай деп айтылады. Мысалға марксизмді қоғам туралы жалды шынайы ілім ретінде абсолюттендіру. Бұрын солай болып келді ғой. Соны тоқтату, сол көзқарасты жегу, әртүрлі теориялық және әдістемалық позицияларда тұрған тарихшылар арасында жемісті пікірталастар жүргізуді қажеттілігі пайда болды. Көптеген тарихшылар сенімді марксист болып қала берді. Жаңа мен айттым, жоғарыда консерваторлар есебінде қайта құру саясаты тарих ілімінде жаңа леп әкеледі деген ой болды. Әсіресе осы маркстік көзқараста қалған ғалымдардың арасында осы деп пікір болғаны аян. Дегенмен тарих басқаша шешті, өздеріңіз білесіңдер. Яғни бұрынғы ұстарының ыдырауы, бұрынғы негізгі идеологиялық, маркс-лениндік идеологияның тоқтауы, жалпы қоғамның дамуында болсын, оның ішінде ғылымның, гуманитарлық ғылымның, тарих ғылымының дамуындағы жаңа бір ілептерік қажеттілігінің сезілуі, осының барлығы белгілі бір дәрежеде ғылымда жаңа бір серпіннің қажет екендігін көрсетеді екен. Келесі мәселеде. Енді әрине қалыптасқан өзгерістердің қажеттілігі жаңа бір жолдарды, жалпы қоғамды түсінуді, немесе тарих ғылымының дамуын, тарихи зерттеудің негіз әдіс тәсілдерінің бағыты, оның ішіндегі теориялық, методологиялық бағыттарындағы бір өзгерісі қажеттілігі үлкен, мысалға, ой тудырды деп айтуға болады. Қандай? Мысалға, сол кезеңде осы мәселе сезілгеннен кейін ғалымдар арасында плюралистік көзқарас орнығу бағыты байқалады. Ал плюралистік көзқарас дегеніміз ол деген жалпы ғылымға, оның ішінде тарих ғылымы болсын, қоғамдық ғылымдарға өзінің әсерін береді. Яғни методологиялық плюрализм деген ұғымдар пайда болады. Ал бұл ұғымның негізгі мәнінде ол бұрынғыдай абсолютті бір бағытты ғана ұстап қалып, қоғамды сол арқылы түсіну емес, яғни
bizim aytuvimizcha ol marksistik ko'zqarash bo'ladigan bo'lsa, sonday ideyalar, teoriyalar, metodologiyalar baqtadan bir jiyintigini qarasak qarib, sol jiyintigining ichidan qo'g'anda barincha tushunetin, nemese qo'g'anda bir o'zgarishga akeletindi, misalga teoriya, metodologiya bir yana bir baqtadan tabu. Mana o'sining aynalasida ulkan misalga fikr talashlar yurdi, jumslar yurdi deb aytamiz. Bular bir sözbek aytganda, ya'ni teoriya, metodologiya sintez masalasini ko'taradi. Endi buni biz masalani kelish sabaqda aytarmiz. Biroq o'sining qalqtasuvi, o'sining qo'lga olinuv yo'lida endi barincha qisqacha bayondovga tirsarmiz. Tarihte zirktiğinden çağırtısında balık tersilleri turalı meseleleri de hüküm tertibinde turat. 1992'li Resi'de tarihi tarım obyektisine, onun artistlerine, yani erumettik tarihi damodu tüsündürüge kişiyende integralde kuzgaraş kajetliliği turalı mesele kutelini. Bine kalktaskan türlü dağdarslar alt bilginde, mine osunda bir интеграциялык бир байланыштардын кажеттилигин туудурат экен. Бул да жалпы коргоонун дамуундагы немесе коргоондагы бир багдарлыктардан чыгуунун жолун издестирүү кажеттилигинен туундаган маселе деп биз түшүнүүбүз керек. Осы көзкарастар тарыхты идеалисттик, сондай материалисттик тургудан сүрүүдөгү бир жактылыкты дизгиндейди деп эсептейт. Өз солай бұрыннан өздеріңізге белгілі, жалпы қоғамның дамуында кеңестік қоғамда, кеңестік идеология, кеңестік тарихтың болсын, қоғам ғылымдардың теориясы, методологиясында осы жалпы бір екі көзқарас орнығып алып, соның өзара қатыстарын біз бір-біріне қарсы қоя отырып, қоғам дамуының ya sara zorun taptık deyip, ya sara zorun olsa deyip aytatın dedi. Olgaysa, bu idealistik közgaras, yani materialistik közgaras. Mene, idealistik közgaras kognisi, kapitalistik, burjuvaziyalık yerlerge tən deyip keltirdik de, negizgi oğa karsı, marxistik, lenindik, misalga, tızırımdanma boyunca materialistik közgaras meselesini aytan yedir. Мене осыған байланысты қандай мәселелерді айтуға болады. Яғни тарихтамада орныққан тарихты материалистік тұрғыда түсінудің бір жақтылық сипатын сұрау мәселесі көтеріліп отыр. Мене соған байланысты жаңа плюралистік сипатты тарих para дигмасын қалыптастырудың негізі қаланады. Бірақ қазіргі плюрализмнің бір ғасырдан астам уақытта бастартылған субъективті методты қарастыратын жабайы плюрализмнің айырмашылығы болады деп есептелді. Өздеріңіз білесіздер, 19-шы ғасырлардың шамаларында осы плюралистік көзқарастардың мәселесі болған еді. Бірақ олар деген қоғамды танудың, қоғам дамуын танудың бірыңғай бір бағыттағы жолының сара жолын таңдап сол арқылы емес, оның түрлі бір тармақтарға бөліп, жалпы осы танымдағы былай айтатын бір жүйелікті бұзған еді. Ал қазіргі жаңа плюралистік сипаттағы осы көзқарас, ондай көзқарас болмайды. Олар түрлі мысалға көзқарастардың жиынтығы, оның мысалға нағыл дейміз, объективті қоғам дамуына барынша бір ақиқатты мәселелерді көтер алатындардың жиынтығы есебінде. Тек қана мынау жақсы жақтардың, жақсы бағыттардың жиынтығы ретінде аламыз дейді. Міне соның жиынтығы есебінде қалыптасқан мысалға көзқарас, иә, сол қазіргі қоғамның дамуына өзінің ықпалын береді, қоғамды тануға әсер етеді деген көзқарастан қалыптасқан екен. Сондықтан да бұл мәселені
ғылымдағы нағыз плюрализм деген атпен айтылып жүрді. Бұның қандай бір ерекшелігі? Бұл ғылымдағы нағыз плюрализм мысалға бұрын айтылып келген қоғамды тарудың бір ерекшеліктерін бір жаңа бағытта қарастыруға алып келеді. Мысалға жалпы қоғамдағы өндіргіш күштерді дамытуда маркстік қағида бойынша ол адамның мысалға жек адамның адам топтарының бір әрекетіне қарастыратын болатын болса, ендігі жаңа қағида бойынша ғылымдағы нағыз плюрализм бағыты бойынша кез келген уақиғаның қозғаушы күші ол деген адам халық емес, оның түрлі факторлары болу керек. Тек қана біз адам арқылы қарастырмауымыз керек, ол жалпы экономикалық, саяси, идеологиялық бағыттарын түгел қамтып қарастыруымыз керек деген пікір айтады. Енді бұл арада қайсы қандай бағытта дұрыс, қайсы ақиқат, оны енді тарихшылар мысалға былай саралап өзінің бір бағытын дейміз ба, өзін түйін айтар, бірақ негізінде қазіргі кезеңде осындай пікірлердің бар екендігі рас. Енді осы ғылым тарихындағы теориялық әдіснамалық өзгерістің қажеттілігі ресей ғалымдары бойынша тек қана ол ресейге бұрынғы КСРО құрамында болған кездерге емес, ол жалпы тарих ғылымына тән, ол басқа елдерге, мысалы европалық болсын, бәріне тән деп есептеледі. Сондықтан да бұл арада тек қана бір ел я бірнеше елдің шеңберінде ғана осы мысалға ұстарын әсер етуі тиіс деген сөз болмайды. Яғни дүниежүзілік қоғамда дейміз ба, осындай бір үлкен бір өзгерістер болу керектігін айтады екен. Енді бүгінгі дәрістің бағыты осындай, яғни қорыта келе қандай мысалға ой түюге болады. Яғни 20-шы ғасырдың екінші жартысынан басталған жалпы қоғамның дамуындағы, жеке мемлекеттердің дамуындағы түрлі дағдарыстар олардың жалпы әлеуметтік мәдени өміріне, оның ішінде қоғам ғылымына үлкен әсер еткен екен. Соның ішінде тарих ғылымына да өзінің теріс ықпалын тигізген екен. Яғни қалай, мысалы КСРО бойынша алатын болсақ, бұрын өте бірден бір мықты тұжырым, ешқандай өзгермейтін негізі тұғыры нық тұжырым, ол батыстық тұжырымның мысалға дағдарысқа ұшырап, сол кезеңдегі қоғамның дамуында ол өзінің нақты ықпалын бере алмағандығын көрсетеді. Соған байланысты бұрынғы КСРО-да ресей қоғамының ортасында мысалға тарих ғылымының дамуының теориялық методологиялық негіздерінің бір жаңа бір бағытын іздестіру пайда болған екен. Ондай тарих ғылымының дамуындағы дағдарыс тек қана сол ресей бұрынғы КСРО-да емес, сол кезеңдегі жалпы дүниежүзіндегі мемлекеттердің көбінде көрінген деп айтылады екен. Міне соған байланысты бір ғана абсолютті ілімді ұстану ол қате ұстаным. Жалпы қоғамның дамуын түсіну үшін, я қоғам дамуына өзің бір ықпалын беру үшін методологиялық плюрализм, яғни теориялық методологиялық синтез жасалу керек деген пікір айтылады екен. Яғни жиынтығы бір түрлі бағыттағы пікір, ой пікірлер тұжырымдамалардың. Міне осы мәселе белгілі дәрежеде қазіргі ғылымдағы, оның ішіндегі тарих ғылымындағы қайшылықтары, дағдарыстарды шешуге өзі әсерін береді деп есептеледі. Тыңдағандарыңызға рахмет. Дәріс аяқталды.